Баспаналардағы өрт оқиғалардың алдын алу және тұрғындарға өрт қауіпсіздігінің қарапайым ережелерін еске салу. Бұл мақсатта бүгін қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері үгіт-насихат акциясын өткізді. Шара барысында мамандар шаһардың ірі сауда орталықтарына бас сұғып, азаматтармен тілдесті әріптесім Саят Ермек толықтырады. Қаланың ірі сауда саттық орталығында жүрген төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерінің қолдарында түрлі түсті шарлар, жадынамалар мен плакаттар. Бұл игіліктерді тарату арқылы мамандар тұрғындарды өрт қауіпсіздігін сақтауға үгіттеп жүр. Түсіндіру шарасы жылыту маусымының бастау алуына орай ұйымдастырылып отыр. Өйткені бұл уақытта пешпен жылытылатын жер үйлерден өрт шығу оқиғалары жиілейді екен. За истекший период 2017 года на территории... Жыл басынан бері Петропавлда 161 өрт оқиғасы орын алды. Салдарынан 7 адам қаза тауып, 5 адам ауыр жарақаттанған. Келтірілген залал мөлшері 34 миллион теңгеден асады. Бұл акция осындай оқыс оқиғалардың алдын алу мен тұрғындардың сауаттылығын арттыруға бағытталған. Үгіт-насихат шарасының форматы үйреншікті. Құтқарушылар сауда орталығындағы тұрғындарға жақындап, оларға пеш жаққанда немесе газ плитасын пайдаланғанда абай болып, кішкентай балаларды тез жанғыш заттармен оңаша қалдырмау керектігін түсіндірді. Кейін әр адамға түрлі түсті шарлар мен жадынамалар табысталды. Хотим вам и вашему ребенку еще раз напомнить о соблюдении элементарных правил пожарной безопасности. Вот вручить шарик и несколько вот пометок. Ал тұрғындар бұл бастаманы жылы қабылдады. Асығыстық немесе құлықсыздық танытқандар болмады бүгін. Керісінше, петропавлдықтар өрт сөндірушілердің кеңестеріне құлақ түріп, базарлықтарды қабылдап жатты. Мен жер үйде тұрамын, баспананы газбен жылытамын. Мұндай ақпарат мен үшін өте маңызды. Үйге барғасын мына жадынамаларды міндетті түрде оқып шығамын. Айта кетейік, қыркүйектің 11-нен бастап өңірде өрт қауіпсіздігі айлығы өтуде. Шара қазанның 15-ine дейін жалғасады. Саят Ермек, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.